Екібастұзда да екі апта бұрын май құю бекетінде өрт шығып, бір жасөспірім көз жұмған еді. Жалпы елдегі жанар-жағар май құю бекеттері қауіпсіздік талаптарын қаншалықты сақтайды, тілшіміз зерттеп көрді. Заң бойынша кез келген жанар-жағармай құю бекеті мен ғимараттың, яғни ол мектеп, аурухана, тұрғын үй болсын, арасы 50 метрден аспауы қажет. Егер күніне 500 көліктен кем келсе және жанармай құятын екі колоннасы болса ғана, онда 25 метрге дейін рұқсат етілген. Алайда менің артында тұрған мына тұрғын үй мен май құю бекетінің арасы тым жақын орналасқан. Елде бар жоғы 5000-нан астам май құю бекеті бар. Солардың бірінде Ғалымжан Өтебаев қызмет атқарады. Ол осы жанармай бекетінің қауіпсіздігіне жауап береді. Айтуынша, бұл май құятын орын жанындағы ғимараттардан бұрын салынған. Сондықтан бекетті салу кезінде қауіпсіздік қаншалықты сақталғанын дөп басып айта алмайды. Мына жұмысшыларымның жаңағыдай оқуына, сосын жаңа арнайы киім дейміз, соның бәрінде мен огнетушитель, жаңа өрт сөндіргіштер, соның бәріне жаңартып жұмыс бабында ұстау, сол біздің мақсатымыз. Май құю бекетіндегі сатушы сақтық шараларын білеме деп тексердік, сұрадық. Қызметкер алда жалда өрт бола қалса, саспай не істейтінін мүдірмей айтып берді. Звоним на 101. 101-ге хабарласамыз, ғимараты босатыңдар деп бәріне хабарлаймыз, жарықты өшіреміз және өзіміз де тезірек бұл жерден шығудың қамын жасаймыз. Ал Астана тұрғындарының басым бөлігі техникалық қауіпсіздікке мән бермейтін көрінеді. Техникалық қауіпсіздікке назар аударасыз ба барған кезде? Онша аудармайды екен. Неге? Білмеймін. Аудару керек па? Иә, былай жалпы айтқанда аудармаймын. Ойым өз басым айтар едім, қаланың ортасында орналасқан заправкілерге мен көңілім толмайды. Аушақ болған дұрыс. Өртке қарсы қызмет комитетінің бас маманы Еркін Қаббаровтың сөзінше, май құю бекеттерін салу кезінде төтенше жағдай министрлігі басы қасында болмайды. Алайда жыл сайын тексеру жұмыстарын жүргізіп отырады. Сәйкесінше қауіпсіздік шараларын сақтамайтын жанар жағармай бекеттері жетерлік. Көбінесе бізде белгіленбеген орындарда темекі шегуге немесе техникалық, мысалы, жұмыс регламенттерін дұрыс сақтамауы, қауіпсіздік талаптарын сол жерде қызметкерлерін дұрыс сақтамауы, немесе осы жалпылама айтқанда эксплуатациялық талаптарды дұрыс сақтамау бойынша біз профилактика бақылау жүргіземіз. Мамандар алдағы уақытта май құю бекеттеріне қатаң тексеру жүргіземіз деп отыр. Қалам Қасынсанбай, Нұрәлі Құдайбергенов, Жібек жолы.